раза выигрывал Басаев решением. Дебютировал он в Young Eagles в 2023 году, а в ICA провел первый поединок в прошлом году. Камала Мамедова выиграл. Затем Веллингтона Перейру нокаутировал во втором раунде. И в этом году провел уже один поединок с Николаем Галочкиным. Ну, как я говорил в начале трансляции, нет слабых соперников в этом карде ни у кого. Нужно просто прикладывать максимум усилий и выигрывать. Ну и у наших ребят позиция самая очень высокая. Вот пока Багдос не появился, вот мне ребята скидывают информацию, вот, кто уже успел с Жасуланом Акимжаном поговорить. Да, все-таки во втором раунде руку он сломал, и к сожалению, опять будет период восстановления, возможно, операция, и это печально. Жасулану скорейшее выздоровление. Очень, честно говоря, сам за него переживаю, болею, давно его знаю, и хотелось бы, конечно, чтобы все-таки у Жасулана все получилось. Говорили мы с ним о том, что вот это дебют в Алмате, говорил он о том, что надо ему пошуметь, и хочет он пошуметь, но, к сожалению, пока не удалось. Его соперник представляет Казахстан. His opponent representing Kazakhstan, Багдос Яуинкер Алшапай. Мұны оның қарсыласы өзіміздің қандасымыз Багдос Олжабай. Рекорды 17 жеңіс, 5 жеңіліс, 29 жаста. Өте мықты, дарынды спортшы. 1996 жылы 12 тамызда дүниеге келген. Өзінің алғаш жекпе-жегін 2019 жылы 4 сәуірде өткізген болатын. Жекпе-жек турнир сол кезде Сабыржан Махметов ағамыз бастаған Қазақстан кикбоксингінің атасы деп атаймыз. Сол білікті маман Абзал Азаматтың бастауымен осы ұйымдастырылған жекпе-жек жарысында Заурбек Кедіремов тұтқан болатын. Багдос сабмишн әдісімен сол кезден бастап көзге түсті. Келесі кездесуде де айқын жеңіске қол жеткізді. Сержан Сапарғалиевті техникалық нокаутпен ұтса, одан кейін Абзал Азизді сабмишн әдісімен жеңді. Сол жекпе-жектен кейін 4 бәсекесін ол Бушидо промоушнды өткізді. Екеуін Сержан Сапарғалиев пен Абзал Азизді ұтқанымен Нұржан Ақышевтен ұтылып қалған болатын. Содан кейін Мұрат Бақторазовты жеңді. Алаш Прайд жарысында Еділ Есенғұловты ұтты. Төрешілердің шешімі бойынша Алибек Құсабаевтан ұтылды Найза файтинг турнирінде. Одан кейін бірнеше жекпе-жегін Алаш Прайд өткізді. Өзіңізді білесіздер, Алаш Прайд еліміздің алғашқы қарлығаштардың бірі, осы ережесі аралас жекпе-жектің ұйымдастырушылардың бірі. Соның бастауында Данияр Қасқарауов сынды үлкен азаматтың осы спорт түрінің жанашыры тұрғанын, Алаш Прайдтың кезіндегі президенті, бұл күндер құрметті президенті, сол Багдос сынды жігіттің бағын ашқандардың бірі. 75 сантиметров, вес 66 и 65 килограмма. Профессиональный рекорд 7 побед, без единого поражения. Ladies and gentlemen, he's 23 years old. He stands 175 centimeters tall, weighing 66.65 kilograms. His professional record 7 victories without losses. Дамы и господа из Грозного, Россия, не знающий поражений, the undefeated Шамиль, the King Басаев. Его соперник в красном углу, fighting out of the red corner,
бойцу 29 лет. Его рост 172 сантиметра, вес 67,7 килограмма. Профессиональный рекорд 17 побед, 5 поражений. Ladies and gentlemen, he's 29 years old, standing 172 centimeters tall, weighing 67.7 kilograms. Professional record 17 victories, 5 defeats. Из Алматы, Казахстан. Приветствуйте, Багдос Яуэнгер Алчапай. Your referee judge Dmitry Valduevich. Сонымен міне Шамил Басаев, Багдос Алжабай арасындағы жекпе-жек. Шамил Басаев әлі де жеңілістің кермек дәмін татпаған, 7 жекпе-жегі түсізді, 7-өңде жеңісі жетті. 3 рет нокаутқа, 1 рет сабмишн әдісімен және 3 рет төрешілердің шешімі бойынша жеңісі жеткен Шешенстанның мықты спортшысы. Кімдерді десек айтайық, Рахмон Али Камолов, Мурат Исупгаджиев, Николай Береткин, Эльбрус Тедеев. Эльбрус Тедеев өздерін жақсы білесіздер. Атақты еркін күрес шебері міне соның өзін ұтқан. Ай, оңдырмай міне. Багдос бұл жекпе-жекке дайын болмай шықты. Тіптен спортшыларды таныстырып та үлгерген жоқпыз. Шамил Басаев бұл жекпе-жекте біздің Багдос Алжабайды сұлатып салып, айқын жеңіске қол жеткізді. Да, не совсем понятно, что случилось, как там попал и куда попал Басаев. Досадное, конечно, поражение, уже 3-е подряд для наших казахстанских бойцов. Ну, просто настроение совершенно на ноль опустилось. Давайте посмотрим. Да, попал левой рукой, ну и Багдос здесь поймать за ногу не сумел, ну и упал. Аяғынан тепкенін ғана көрдік, басқа бір соққысы дәл тиген жоқ. Аяғына сынып кетті ме, не болды? Аяғына бір нәрсе болды ма? Бұл түстіксіз болды. Бір мықты бір соққының тигенін біз байқамадық. Әлде тағы да бір қайталап көрсетсе. Жоқ, аяғы сау. Енді қалай болғанды ұтылды. Қалай ұтылса да әйтеуір ұтылды. Бұл Шамил Басаевтың 8-ші жеңісі. Бұған дейін Жора Айвазянға ұтылған болатын биылғы жыл. Багдос үшін сәтсіз жыл деп айтсақ болады. Жора Айвазяннан осы AC турнирінде, 199-шы турнирінде 16-шы қаңтарда өткен Жора Айвазяннан ұтылып қалған болатын. Ал оған дейін 5-1-де қарсы 4 жекпе-жекті жеңіс жетіп өз жанкүйерлерін қуантқан еді. Пата Кабикадзе, Елена Лопес, Луис Рафаэль, Саид Хатиев тут. Остановил бой через 32 секунды первого раунда. Ladies and gentlemen, your referee judge Dmitry Valuevich calls stop this contest at 32 seconds of the very first round. Техническим нокаутом одержал победу и остается не знающим поражений. Your winner by technical knockout and the still undefeated Shamil the King Басаев, Красный, Россия. Мына шешенстандық спортшының қуанышында шек жоқ. Жеңіске жетіп міне қазір өз лебізін білдіреді. Великолепная победа. Поздравляю тебя, по-прежнему не побежденный. Какие эмоции здесь после такого шикарного финиша? В первую очередь, ассаламу алейкум, Казахстан, Алматы. Шума. Я здесь впервые. Я хотел, чтобы меня запомнили зрелищным бойцом. Все это было для казахских братьев. Казахстан, братский народ для Чеченской республики. Казахстан, Алга. Альхамдулилlah, все еще непобежденные эмоции, как ты видишь, самые радостные.
Победа действительно получилась яркой, но я не совсем понял по тому, что происходило. Что случилось, почему почувствовал себя Багдос так плохо? В какой момент ты попал? В самом размене я почувствовал сильным, апперкот ему пробил, он чуть потрясся. Я думал, он в себя придет. Мне тренера сказали, не спешить, не спешить. Я все замечательно слышал, не стал спешить. Потом смотрю, он падает, и сразу тренера, давай на него. И все, я пошел, добил. Рассчитывал ли ты на то, что именно нокаут получится? Или ты полагал, что в борьбе ваше противостояние будет проходить? 100%. Я был уверен, что я выиграю этот бой нокаутом. Правда, у меня была другая заготовка, но апперкот тоже был. Это не секрет. Но основная заготовка была другая. Но если не пройдет, тогда уже апперкот в ход пошел бы. Про нее пока не рассказываем, до следующего соперника оставим эту заготовку или нет? Топ-14, я уже можно сказать. Так что смело. В этом дивизионе новый король. И это я. Отличный план. Что ты успел сказать главе лиги, когда вот буквально здесь подходил? Это уже у меня 4-й бой. Как по мне, я всегда выкладываюсь максимально зрелищно.